Үйіңізге яқшылық эфирде Қарашешіркеш өкімет телерадио компаниядың Ноғай бөлігі береміз соңғы хабарларды. Қарашешіркеш республикасы айырым әскершілік операция зонасына кезулі гуманитарлық ярдам ерді. Қалмық республикасының ерінде Алабоға деген юрт әмоның тарихы. Карачаев қаласының өкіметлік университетінің филология факультетінде Ноғайда осы редакциядың құлықшылары студентлермен елуқ созғардылар. Қарашешіркеш республикадың басшысы Рашид Темрезовтың демеуімен юртымызда СВО-да қатынаса таған әскершілерді демеулеу бойынша фонд ашпаға әзірленеділер. Сол іспен байланыста правительство үйінде иін озды. Оның құлығында правительство басшының орынбасары Ирина Гербекова аталықты сақлаушылар ерлі фондының құлығы СВО ветеранларына әме әскершілердің әйелеріне ярдам ету құлығына айырым есетіп хабарлады. Бұл бөлік ісім социал өрлі Министерство сманден саулықты сақлау министерство сман МФЦ М басқа ведомстволарман біргелес әрекетін түзейік. Қарашешіркеш республикасы айырым әскершілік операция зонасына кезулі гуманитарлық ярдамды еверді. Олардың арасында азықтама, кейім, дәрі, дарман, түрлі техника алатылар. Бойол адеттегі гуманитарлық юклердің арасында юзлеген хышынлар эмбаленше литр айран. Бой ардамды республикадың яшаушылары бізікілер үшін деген проекттің үйгінлаушылары арқалы едылар. Волонтерлардың ярдамыман ай сайын СВО-ға түрлі азық, дарман, эмтағы басқы керекли затлар тонналап ұзатылынады. Бірнеше тақиқалардың арасында юклерді юкон көліклерге тасыдылар. Ярдамды иконлер де кішкелерді еттілер. У нас идет сбор для покупки автомобиля Нивы для врачей из Карачаева-Черкесии. На данный момент у нас баланс 75 или 76, я уже не помню. А так тоже бы хотели, чтобы нам помогли. Очень бы хотелось бы в кратчайшие сроки собрать около 300 тысяч, купить Ниву и отвезти для наших врачей из Карачаева-Черкесии. Гуманитарлық ярдамның артынан деп, СВО-дан бізім республикадың әскершілері келділер. Мұндай кепте гуманитарлық юклерді ұзату тез болады. Олар барысы Қарашешіркеш республикадың әскершілеріне берілмейік. Келдік біз гуманитарлық помощын артынан. Көп сау олсынлар, кім бізге көмек өтеді, кім енайды гуманитарлық помощты. Әл гуманитарлық помощы театрік біз кедлерге көмек, онан бәрсіне де. Көп сау олсынлар, кім мұтпайды бізді, кім көмек өтеді бәреткеді. Көп сау олсынлар. Әлігі заманда бізікілер үшін деген көптің ағзалары медиклер үшін Нива көлікті алмаға ақша амаларын иядылар. Гуманитарлық ярдамды ею бір тақиқады тоқталмайды. Рабет Кокова, Мұраджан Кезов, Мұхамед Ашыбоков, Расул Бердиев соңғы хабарлар. Республикада промышленность өрлендіру елдің қалавында юртымызда медициналық алатларды шығару бойынша өзбек фирмасы тип техникаман келісуге қол басылды. Қарашешіркеш республикадың правительство басшысының бірінші орынбасары Хызыр Чекуев Өзбекистаннан келген елшілерді қошылап алып, республикалар ара экономикалық эмдослық байланыслар берк болаяғына сенімлігін білдірді. Қарашешіркеш республикада промышленность өрлендіру елдің қалавында медициналық алатларды шығару бойынша проект таралтылная. Онадан алдын медициналық алатларды дарманларды тергеуде Өзбекистанның продукциясы йоғар сапатлы дүниялық дәрежеде икон орында деп беркітілген. Те предложения, которые с вашей стороны было обсуждено, у нас есть поручение главы, чтобы мы и дальше и в этом направлении, и в других направлениях тесно могли сотрудничать. И сегодня вот первые шаги, которые в этом направлении, это считаем очень позитивно и в плане экономических отношений, и в плане наших дружеских отношений. Смотрели там промышленные зоны тоже, экономические вопросы, и то вот республиканская онкология. Республиканская больница, судебный центр. Все очень как его.
Келісуге қол басуда қатынасқанлар тысқыралдан келген партнерлармен іс бойынша айқасудың маңыздылығын аңлатып, проекттің социалдық өлшемі ақында білдірділер. Айқасу келісуге правительство председателінің бірінші орынбасары Хызыр Чекуев әм тип техника фирмадың басшысы Элер Рахматов қол бастылар. Идея по производству медицинских изделий давно уже обсуждалась с главой республики. Аршат Баспич очень был заинтересован в этом проекте. Я до этого рассматривала варианты запуска фармацевтического производства, некоторых других моментов. Но вот, на мой взгляд, поскольку уже давно как бы этим занимаюсь, это очень реальная идея и очень реальный проект. И самое главное, очень хорошие партнеры, которые действительно готовы взаимодействовать и готовы предоставить свои уже наработки. Одна из самых как бы, достаточно агрессивных патологий современности, заболевания. И на именно момент санкций наиболее из медицинских направлений, пострадавшие в этом плане направлений, потому что полностью был импорт зависимым, скажем так. И вот сегодня коллеги вместе вот с главным врачом, вот, специалистами онкоцентра пришли к выводу, что можно на базе этого же завода по производству стентов. Рабят Кокова, Мураджан Кюзов, Мухаммед Ашыбоков, Сон Хаварлар. Турциядың Анкара қаласында ямағатшылық проектлердің лабораториясы деген амаламадың қалабында Ноғайлар ақында документалды фильмді көрсеттілер. Амалама Анкара қаласының орыс үйінде озды. Сол күн мұнда Ноғайларға бағысланған сурет әм дұрбат көрсетпесі әм Россия халқылары Ноғайдың тудықлары деген документалды фильмді көрсеттілер. Айтпаға, бұл фильмнің премьерасы әлі былтыр озып, түрлі социалық сетілерде 1 миллион 300 мың кере қарылған. Түрлі бұлақлардың білдіруінші әлігі заманда Түркияда бірнеше миллион ноғайлар яшайды. Бұ ерлерге олар 19-шы өмірде көшкенлер. Олардың көбісі Россиядың түрлі үртларында Кавказда Аштарханда ежайтаған ноғайлармен тар байланыс тұтадылар. Бұндарға көрсетеміз. Аллах разы болсын. Мұнда да бұнда үлкенді құмыр еттіңіз. Қолары болды. Мен де Ноғайлар ақында сізге айтиям қолпарғады. Ама енді Ноғайларымыз бір шеп болсын. Барысына да селам айтамын. Аман есен қалдыңыз, сау болыңыз. Мне кажется, что зрителям было интересно посмотреть, как живут их братья именно в России, в разных регионах нашей Родины, и посмотреть, как они вместе сплотившись, вместе сохраняют историю, культуру, обычаи. Ноғайдың тудықлары деген фильмді көрген соң, Түркиядағы ноғайлардың елшілері бұл фильмнің екінші кесегі шығаяғына үміт етеділер. Сол заман съемкаларда Түркия ноғайлары да ортақшылық етіп қатынасарлар деген ойды білдірділер. Рабят Кокова, соңғы хабарлар, Анкарадан. Бұйылдың 23-ші шілесінде Ноғайда осы республикалық газетасының бірінші номері дүния көргелі 85 ел толық. Сол мереке бағысланып, яңыларда Карачайыс қаласының үкіметлік университетінің филология факультетінде редакциядың құлықшылары мен студентлер жолығысы озғардылар. Хабарлайды Асан Найманов. Карачайыс қаласында әрекетлейтін Қарашай Шекеш үкіметлік университеті өз өскілерін ұзақтағы 1938 жылда ашқан. Йоғары оқу отаны 85 елдің бойында көплеген мүлеттілердің маңлаған елшілерін икон яшау елларына шығарған. Сол оқ елді Қарашай Шекеш автономиялы областінде Ноғай тілінде бірінші газетада баспаланған. Газетадың мерекесіне бағыслап, университеттің Қарашай Балқар М. Ноғай филологиясының кафедрасы естелікті елғысты озғарды. Оның құлығында Ноғайда осы республикалық газетасының бас редакторы директоры Алтынай Атуова, орынбасары Қырымхан Дабагова Найманова, филология факультетінің оқытушылары, түрлі курслардың студентлері қатынастылар.
В институте филологии реализуется несколько направлений. Это филология факультетинде туган тил эм адабият англичан тилинен окутуучуларды, журналистлерди азырлайдылар. Туган тилдерди жайылдырууга байланыштуу көплөгөн жазуучулар менен эм журналистлер менен кызыктуу жолугушуулар узгарабыз. Айтпага Кылычевдин окуулары жазуучулардын жаратуучулукларына багышлап жоюнлайбыз. Оларды студенттер да икон авласылыктан сүйүп катнашадылар. Бүгүн бизде Ногайдаусы газетасынын редакциясына сонда жолугу сөздү. Ол газетанын 85 жылдык мерекесине багышланган эле. Быйыл университетимизге де биздин 85 жыл толады. Посвященных творчеству поэтов, писателей, там посвященных такие же, например, Кылычевские чтения, посвященные изначально они начали проводиться и были посвящены декану нашего, значит, факультета тогда еще, Кылычеву Рауфу Нуховичу. И подобных мероприятий на самом деле немало, и наши студенты откликаются живо, принимают активное участие и думают, что это им интересно и довольно познавательно. И сегодня вот такое мероприятие прошло. У нас была встреча с редакцией газеты «Ногай ДВСы». Была посвящена юбилею газеты, 85-летию. Кстати говоря, нашему университету тоже 85 лет. Миллет баспа малларының баспорушы туған тілдерді маданият, адабият, саният байлықларын сақлау, халықтың юртлардың яшауларын ашық көрсету болады. Турасын айтқанда, бүгінлерді адамдар ер дүниеде болатын істер ақында баленше білдірулерді интернет кеңілігінен оқидылар. Сонымен біргесіне, миллет баспамаларының бетлерінде болған түрлі тармақлардың алдашы құлықшылары, зегенлі миллет язушыларының яратушылықлары, миллет фольклор асабалықлары, тағы да көп басқа мәнелі затлар ақында көп білдірулер интернет сетлерінде жоқ. Сүйткенде, миллет газеталарының журналларының жамаатшылық арасында тұтатан орны айлақ табиғи кон. Сол затлар ақында Ногай Даусы газетасының бас редакторы директоры Алтана Юнусовна да беркітті. Бүгін біз мында Қарашай Шеркес өкіметтік университетке келдік. Ногай Даусы газетасының Маметеке журналының құлық ететінар адамдары. Біз икон жолығыз озғарамыз, озғардық міне студенттермен. Оны біз міне құр бүгін келіп озғармаймыз, ел сайында озғарамыз. Неге десе, міне мында, мына өкіметтік университетте журналистика кадрлар әзірлейділер. Эм мындагы міне студенттер, ол біздің келейіктегі журналистлеріміз. Олар міне біздің журналымызға керек, ондай міне құлықшылар ноғай тілді білетін, орыс тілді білетін, олар ару етіп орыс тілді де өзінің туған тілінде білмей керекілер. Эм міне науы, міне на өкіметлік университет құры ене сондай затларға, ене сондай специальность екі тілі деп айтылады. Құр орысша үйретпей, міне олар өзінің туған тілінде студенттерді язваға үйретеділер. Эм бүгін машалла көрдік, бек ару студенттер бар, бек ару оқиылар, икон олардың міне со журналистикаман құлық өтпеге ымтылысадылар, олардың икон білімлері де бар. Міне мындағы преподавателер, оқытушылар бек ару сұлыплы қызлар, яслар, оларды үйретеділер, міне студенттерді үйретеділер, міне бүгін естік көрдік біз. Бек сүйінеміз, сондай міне өсіп келеатырған арқа бар. Міне 85 жылдың бойында Ногай Даусы газетасы ата бабаларымыздан алып біздің заманларға дейін жеткен туған тілімізді, игі әдеттерімізді, тарих, этнография, фольклор байлықтарын сақтауға, үрлендіруге икон үлесін кіргізіп келеді. Жолығыстың барысында филология факультетінің студенттері де өздерін қызықсындыратын бір кесек сұрауларға толы жауаптарды алдылар, амаламадың барысында өз ятлауларында оқып есіттірділер. Асан Найманов, Мухаммед Ашыбуков, соңы хабарлар. Белгілісінше түрк тілі халқылар өзлерінің бұрынғы тарихлық фольклор асабалық байлықларыман ертеден алып ару белгілі. Тіневілерді Қырғыз Республикасының Ош қаласында дүниядың түрк тілі мүллет байлық асабалықларын кең танытты мұратта халқ эпасларына бағысланған фестиваль өзді. Биылдын 17-ші құралында Қырғыз Республикасының Ош қаласының орталық майданында дүние халқыларының эпаслар деп аталған 7-ші халқыларара фестиваль озған. Ол Чингиз Айтматовтың 95, Эмухтар Ауэзовтың 125 жылдықларына бағысланған еді. Сосы халқыларара фестивальден Ноғай әліміміз доцент филология әлімлерінің кандидаты Фания Анварбековна Кусегеновада қатынасты. Фестивальдің қалыбында Қырғыз Көшу деген этнодеревнясының ашылуы да өзді. Сондай болып, халқ ұсталарының выставка ярмалығы да өткен.
Кыргыз Республикасының өкіметлік секретары Сүйінбек Касманбетов Кыргыз Республикасының президентінің атынан саламлау сөзін айтты. Басыма кидим ак калпак, ойлоп шетин сыргызган. Я очень рад, что такой фестиваль приурочен к памяти великих писателей кыргызского и казахского народов, внесших особый вклад в дружбу кыргызов и казахов, сохранение традиций и исторических ценностей. Сегодня важно, чтобы молодое поколение знало и помнило творческое наследие и своих писателей. Фестиваль өз құлығын Кыргыз Республикасының ер МБУ коллективлерінің өнершіліклерімен тамамлады. Асан Найманов, соң хабарлар. Ноғайда бұрыннан алып, өнерлі әдемлер көп болғанлар. Мүлет өнерлері бұғынды халқ арасында яшайды. Алдыда беруде ноғай ұсталар, қамышы өрудің сырларын Алимат Матакаева ашадылар. Қамышы ноғай ердің айрылғысыз алаты болып бұрыннан келеді. Ноғайда қамышыды, сывыртқыды, ялауды ясайтаған, өретаған ұсталардың өнеріне етеклер аз болғанлар. Соның үшінде болар ноғай қамышының аты да икон болғаны. Камча, нагайка деп ол қоңысы халқларының сөздігіне де кіргені. Шавазалында шайтан Аслан Түркменов бұл қамышы дерудің ұстасы икон халқтан Назарбаевпен бірге жаңа алатылар ясаудың үстінен әрекетлейділер. Мынаға ортасындағына өзек деп айтылады. Өзегі. Науы етіледі малдың терісінен. Малдың терісінен кесіп, қамшының несін кебін береміз. Ондан соң мынауы, мына тері аттың терісінен. Өзіміз етеміз саулай, қолмен шатаға салып, түгін түсіріп, түгін түсіргінен соң тұзылап, түзді тұрқыстамыз, ондан соң түгін түсіргінен соң жуып тазалап, кептіріп, кепкеннен соң мұны мұнадай қайс болады. Терісі неден өретамыз, осынан аттықынен. Нам бір яс берген, нау недікі керекшіндікі нау. Надан өріп қарайман, айым науда аруға ес. Онаудан өремен сөйлі. Мұны бір тәліпі айтылады наға. Нау қолында жымсақ болып тұрады, ән суықта суық болмайды ағаш. Қай суық болып тұрса, науы қолында елі болып тұрады. Науын сақлаймыз, кескішілеп нетіп, баразмеру кесіп, наға үйірімге көрі кесіп, науын мұнда сақлақпыз өже. Амыны тұяқлардан да ясайдылар бірді? Тұяқлардан да ясайдылар, Тұяқты да саладылар, бітәледің орына, о да ярасық болады. Оның басынан Назиреттен, оны да тұяқтан сүйетен етпе. Сен ағаштан етесің? Мен ағаштан етемін. Қамышы үйру өнері сөйлігі заманда ноғай арасында яны өрленіп барады. Тек бір әйелті ол әлі салай тұқым ұсталарман белгілі болғанлар да бар. Сондайлардың бірлері байыслар. Байысларда өзі болған ұста батыр деп. Міне біздің теректен қарасан, ұста батырды иконымыз оған. Сол иконымыз шавазауынман алақауының арасында көпірді бір балтаман ясаған. Бір балтаман, бір мықсыз, бір несіз, бір балтаман шавазауынман алақауының арасында көпірді батыр деген икон атайымыз сол салған. Бірінші кере. Сол салған соң, сонаға ұста батыр деп ат бергенлер, ұстатта қосқанлар. Вот, со ұста батыр. Со ұста батырдың келеді бізге Шоқайдың ақасы Ідіріс. Ідірістан соң Шоқай, Шоқайдан соң мінеймен барамын. Байыслар өмір яшауын қайыспан алысып келінер, қоллар ұста болған, үйді ерден басылап төбесіне ши, үйді саулай болмасы өтеділер. Байыс Фрусланды айтып біледі. Байыслардың ішінде, шүкір әлхамдулилла, көп қайыспан алысатан адамлар. Біздің әйелде де со қамышы атадан балаға, баладан баласына дегендей болып, атам үйреткен таспадан ешкі таспады кесіп, тыңнарға иберіп, өріп,
сап-саплап, түрлі-түрлі саплар, қайдам, битарлы сап, киік сап, өрнеклі сап дегендей, и каждыйын, ар қамшыдың өзінің несі бар, түрлісі бар, ашы каждый біреу мінгенде қолланмаға, біреу сауға айтып бермеге біреуге, сон етіп келеді ата-бабамыздан, и бізде сол затты йойтылмасын, артта қалмасын деп, өзіміз қайтып алғамыз, соны өзімізден төменде кішкейлерімізге бұйырсын деп, мытпай, тасламай, каретіп, міне айланамыз ақыртын, қолымыздан кеген етіп. Мен өрмелер 3 өрмеден басылап, 24 өрмеге шықым, етемін, өремін. Бұшым 24 көшкім өремін. Материал дегенде, ешкі таспады қолланамыз. Ару, бергзат, ертеден келі таңзат, ешкі таспа. Сауға неге етемін десең, кейік саплаймыз, міне деп. Киік біраз көрнеклі болады, ярасықлы болады деп. Үйде күннен үнге қолланмаға ақшылар битәлі сап, мұна дей өрнеклі сап, шылма сап бізге заказ етіп, сондай бір қолланамыз сап деген. Ене сондай ұста өнерлі ясла яшайдылар халқы арасында олар тұрғанлай Ноғайдың мүллет өнері йойылмайаны бір шекте йоқ. Алимат Матакаева, Роберт Джигутанов, соңғы хабарлар. Алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру, мен сізбен аманласамын, яқшылықпен қалыңыз. Құралайының 29-ында Қарашай Шеркеш Республикада күн аралас, ямғыр, Черкес қаласында кеше ауа 15 градус, күндіз 23-ке дейін. Ноғай районында бұлытлы, кеше ауа 19 градус, күндіз 24-ке дейін, илінеқ.